Сәлем достар, сонымен бірге Еркін болады. Бүгін біздер выживание ойнайтын боламыз. Және де мен қасымда Айша. Айша деген қыз. Айша мен жоқпын. Жоқ, ол бар. Айша, қолыңды кетер. Адам. Айша, кеш батпай тұрып, сол үйің сол ал. Сол. Ал, міне. Қара маған. Ой, кешіңдер. Қараңдар маған. Иә. Ооо, Айша сәлем жасап достарымен. Кеш батып келе жатыр өзі. Айша кішкене жасай тұр. Әлі уақыт бар, кішкене уақыт. Кішкене. Примерно 30 минут шығар. Жарайды. Кеттік, мұнда ағаш өсіретін семеналарымызды, именаларымызды. Мен, короче, бүкіл қаруларымды Айшаға беріп тастадым. Ана араның иесі бұзса не болады? Ара сені шағып алады. Өлтіре ма? Конечно. Айша, енді мен үйіме зыт. Зомбилардан өлесің қазір. Зыт, Айша, зомбатады. Қазір тоқташы, саған телепорт жасайын. Телепорт жаса. Мен пока что қорғай тұрамын үй жақты. Айша! Давай, кетті, қашты. Тық. Ұйықтау керек, тұр, кеттік бөлмеге. Мен ескі төсегіме, ал сен жаңа төсегіңе түсің бе? Мына жақтан бір жануарларымызды қарап қояйын. Сен ескі төсегіңе жаттың. Иә, Айша жаңа төсегім. Өте мақтанышты. Натура Айшаның төсегі білмеймін бір яркий ма көрінеді. Жүр, Айша. Өзім бункер жасаймын ау, үйдің астына болмайды әйтпесе. Бір құпия бункер дегендей. Достар, мен жерімді қалай табамын? Жеріңді ма? Зефи. Қалай. Не деген топассыңдар? О, топас қой, үйі бар. Ол. Айша, прикинь, ойлашы. Айша, ойлашы просто. Я ойламаймын. Айша, ойлашы. Бұлардың үй бар ше. Бұлардың ауылында ше, иә? Бірақ екіншілік бар ғой. Ойламаймын. Бола берсін. Бұл мен өзіме біреу жасап аламын ау, әйтпесе болмайды ше. Мал баға бергеннен де шаршайсың ғой. Мен таппай жүрмін. Үйімді шетелдер бұзып тастады. Айша, сен басқа жаққа кетіп қалдың ғой мүлде. Қиғаш десей. Иә. Айша, не? Жатташы сен жолдарды бір-бірлеп. Жоқ, жаттамаймын. Неге? Ана араның ұясы ұшып тұр. Бізде. Бұзып жіберейін ба? Біраз бұзып жіберейін ба? Бұзып жіберейін. Айша, бұл жерде кішкене, кішкене, кішкене қуып қалды. Өлтіріп жібердім. Жарайды, маз. Қанша десе, қанша? 47. Жоқ, 56, 56. Сенікі ше? Сенікі ше? Сенікі ше? Ау. Сенікі қанша? Қайтесің? Керек. Менікі 38. Ой, май гад. My god, my god, oh my god. Oh my god десей. Айша, кішкене мәдениет сақтармыз. Жарайды, oh my Ерасыл. О май бат. Айша, короче, Айша. Үй жасап тастасай сен. Мен жасап жатырмын ғой. Үйің жасап Қылышпен істеп жатырмын бәрін. Сол солармен істесей. Қолымнан келген бәрін істеймін. Қылышың сынады анау. Жоғалып кеттім мен, өліп қалдым. Жоғалып кеттім. Қумаш, Айша, өлгенде жоқ. Жоғалған. Қарасайын, жоғалып кеттім. Онда мен тұрғам. Жоғалып кеттім. Жоғалып кеттім. Натуре ма? Да. Айша, үй салшы ойнамай. Пожалуйста. Енді тындырып жатырмын ғой. Достар, біздерде осындай қызықты выживание. Міне алтыншы видеода прям қатты 14 минут, 15 минут, почти 15 минут бұрын 15 минут сіздерге 15 минут шығар. Демей маған бір сағат, даже бір сағаттан асып кетті анам бүкілін жасау ше. Сөйтіп қиналып жатқанда үйді жасадық қой әйтеуір енді, Айша. Негізі Айша жасаған жоқ, Айша оның жұмыстарын жасады. А мен болсам, мен жасадым. Ойнамадым оны. Иә, қазір ойнап отыр, үйден жасап алсын. Если Айша менімен бірге Майнкрафтта асық бір көп ойнамайды негізі. Анда-санда бір ойнап тұрады. Сондықтан Айшаға лайк басып кетеміз. Айшаға лайк. Енді Айшаның ойнаған видеоларды көріп кетеміз. Верстак берші. Верстак, верстак. Әкел тез. Логично ойланады екенсіз. Бір верстак керек болып қалар, қылыш, немесе білмеймін бір нәрсе жасауға. Сенікі неғып екі этаж, менікі бір этаж? Бұны жасау деген енді Айша айтпай ақ қояйын. Ұзақтың ұзағы. Ау? Ағашың қайда? Бірақ менің ағашым қайда? Сенің ағашың деген мында бәленбай ағашың бар ғой. Мә, жаса үйіңді. Былай, былай, білмеймін. Жаса әйтеуір. Ағашым жоқ. Ай, бұш. Жаман түстің ғой. Бұш еттім ғой. Короче, біз стопқа қойып қояйық. Стопқа қойып қоямыз, достар. Ал біз дамып кетеміз оған дейін. Көріңіздер. Достар, короче, мен шатырым жасап жатырмын. Айшағында үйін жасап жатыр. Біздерде. Кішкентай. Айша бір ән шығарды. Кішкентай деген. Кішкентай. Кішкентай деген. Тағы әні бар екен. Кішкентай. Кішкентай деп. Кішкентай. Мама мен барғанда ана үйді құратын болып келген ғой. Сол бармағаның жақсы болыпты да сен. Жоқ, баруым керек еді. Зато мен енді Майнкрафт ойнап жатырмын. Айтпақшы, достар, сервер ашық. Серверге кірсеңіздер болады. Менімен бірге выживанияда дамисыздар. Мына выживание айтпақшы мир емес. Сіздер мир деп ойлап отқан шығарсыздар. Бұл сервер ғой, сервер. Қой, е! Айша. Достар, короче, біздерде таң атқан болатын. И және де мен И және де мен, и және де мен, и және де мен, и және де мен, и және де мен. Деп қуып кетсең де. Сосын мен сен деп маған не қылып айтасың, бауырым? Бауырым, бауырымыз бір қазақтың баласы емес пе деп қуып кетпей. Аға деп, ой, тәте деп айтсай, бауырым. Ішімдегі тәуірім. Арғы жақтағы шоколадым. Ерасыл, пушка давай. Айтпақшы, сервер, бұл сервер, достар. И серверді аштық біз, және де кіріп ойнасаңдар болады сервер. Қойе. Бірақ кіргізбей қоюы да мүмкін, өйткені серверде кішкене ақаулар бар. Қойе. Кіргізіп жатса қуаныңдар, кіргізбесе қуанбаңдар. Сервер деп қуып кетсең да, достар. Өкінішке орай мер. Жатқан. Да ну купану. Поберну могу. Жоқ, натуре жарқырап қалды ма, Айша? А? Натуре жарқырап қалды ма? А? Достар, біздерде анау, білмеймін, егін анау бір нәрсе істеп жатқанмын ғой, жұмыстың шатырда, иә. Сол кезде сөйтіп кірпіш жапты сыртты, бүкіл не жерім шықты. Мен сол сені кіргізейін, брат, братва. Қайтадан сенден барлықтарын түгендеген дегендей. Сендер бері келіңдер. Менің ақ қозы. Үш, үш, алпыс төрт штук. Да, бүкілдерін Бір түгендер. отыз тоғыз штук. И және... А, сен барсың ба үйге? Арамызға тағы да біреу қосылды. Кесей, брат. Брат, ішіндегі тәуірім. Тағы да кірді біреу. Ош, кешір. Ош, талабағың. Кешірмей. Мен неғып сені кешіруім керек? Мен сені сүйемін ғой, братан. О, брат, тағы да кірдің ба? Енді до свидания, сендер қамаудасыңдар. Қолдарың тік ұстап, көтендеріңді көтеріңдер. Е, көтер алам. Бір анда кетті. Біз мына видеоны ей жынды. Короче, өйстіп енді біз Дамып кеттік. Дамығанды мен әлі не үйімнің астындағы бункерде жүрмін. Мен әлі үйімнің үстін жасап жүрмін. Айтпақшы, Айша, екінші қабатты жасап жүрсің ба сен? Иә. Молодец, уже стопқа қойсам, уже дамып кетеді. Тағы стоп қойсам, уже дамып кетіп жатыр. Не деген сиқыр-ақ тақ шіркін. Япырмай. Қазақтың жігіттері ғой бұл. Достар, короче, біз өте қатты дамып кеттік. Мен шатырым біттім. Алақай, наконец. Баш, мен вообще ана екінші этажын бітпедім. Мына екінші этаж шатыры. Айбай, жындым соска. Жындым соска ма? Мәши. Балкон не екінші этажға емес, үшінші этажға қою керек еді. Шатырын тағы да үшінші этажға үй қылып алсам ба деп отырмын, Айша. Ей, үшінші этаж қылма сонда. Неге? Болмайды. Әйтпесе мынау балкон вообще әдемі болып тұрған жоқ маған. Үлкен. Жарайды, үшінші этаж болмайды. Жан. Менің бөлмем болып тұр. Балкон болмай ақ қойсын. Балкон болмай ақ қойсын да, вообще сенің үйіңде. Ол жаққа тағы бір балкон жасайын да. Әйтпесе вообще не очень болып көрініп тұрған жоқ. Көрініп Келесі мен ана шатырымды жасамай ақ қояйын да. Нормально ғой. Нормально болып тұр ғой. Қайсы? Сен нормально болып тұр ғой. Иә, бра, нормально болып тұр. Не, просто шатырыңа баратын жерді жауып тастайын деймін да. Ол жаққа по-любому бөлме жасамаймыз. Жай. Үйім соска болып тұр Ей, ғой. достар, сау болыңыздар. Осымен видео бітеді.